Саламатсыздар ма студенттер. Түркі халықтары тарихы пәнінен тарих, география, тарих 7-ші курс студенттеріне арналған дәрісімізді бастаймыз. Нөмірі бірінші дәрістің тақырыбы курсқа кіріспе түрік этносы және этнонимі деп аталады. Пән оқытушысы Испенбетова Айнагүл Мейрамбекқызы, тарих және дінтану кафедрасының аға оқытушысы, тарих ғылымдарының кандидаты. Бүгін біз алғашқы дәрісімізді бастаймыз. Осыны бастамас бұрын бірінші мен осы түркі халықтарының тарихы пәні туралы қысқаша мәлімет беріп кетейін. Яғни түркі халықтар тарихының пәні бұл бізде жоғарғы оқу орны ұсынған таңдау міндетті компоненттегі пән болып саналады. Яғни болашақ тарихшылар үшін, географ тарихшылар үшін бұл кәсіби маман ретінде өте қажетті пән болып саналады, кәсіби маман болуына. Сондықтан да осы пәнді біз тарих бойынша және дүниежүзі тарихы бойынша білімдеріңізді жетілдіруде бірден бір көмек болады деп есептейміз. Жалпы бұл пәннің өзінің жоғары оқу орындарында оқытыла бастауының өзінің тарихы бар. Яғни біз қазақ халқы өзіміздің Қазақстан Республикасы өзіміздің тәуелсіздігімізді алғаннан кейін қазақтар бар және басқа да халықтар бар, түркі басқа да түркі тілдес халықтардың тарихына тереңнен оқуға, өз әр халықтың өзінің ұлттық тарихын оқуға көңіл бөле бастағаны белгілі. Бұрындары мысалға кеңес заманда түркі халықтарының тарихына мән берілген жоқ, керісінше ол белгілі бір ұлт өзінің тарихын тереңірек зерттейтін болса, оларға ұлтшылдар немесе пантюркистер деген сияқты неше түрлі айыптар тағылды. Яғни түркі халықтары, оның ішінде түркі халықтары да бар, басқа да кейбір Кавказ халықтары да бар, өздерінің түп тамырын оқуға шыны керек кеңестік жүйе жағдайында мән берілген жоқ. Мінекей осы егемендік алғаннан кейін әрине осы түркі халықтарының тарихы әр халықтың түп тамырын білу мақсатында жоғарғы оқу орындарына міндетті пән ретінде оқытыла бастады және бұны біз қазіргі білім беру жүйесіне сәйкес жоғарғы оқу орнының ұсынған міндетті пән ретінде атап өте аламыз. Пән өте қажет. Жаңа жоғарыда келтіргендей пәнді оқыту барысында біз тек қазақ халқының ғана тарихын ғана емес, сонымен бірге бүкіл түркі тектес халықтардың тарихын дүниежүзілік дүниежүзі елдермен байланыста оқып таниды екенбіз. Енді бүгінгі біздің дәрісіміз мынандай сұрақтардан тұрады. Біріншісі, түркі халықтар тарихы пәнінің мақсаты, міндеті, маңызы. Екінші сұрақ, түрік этносы және этнонимі. Үшінші, түрік этностары және түркі тілдес халықтар туралы болады. Белгілі Түркия Республикасының азаматы, қоғам қайраткері, түркі мемлекетінің құрушы Ататүріктің мынадай сөзі бар екен. Түркі баласы ата бабасын танып білген сайын ұлы істер жасау жолында тек өз бойынан ғана күш қуат табады дейді. Яғни бұл нені білдіреді? Бұл түркі халықтарының тарихының сонау тереңде жатқандығын, сонау дәуірлерді бірнеше дәуірлерді басынан кешіргендігін, халық болып қалыптасуында талай қиындықтардан өткергендігін және сол қиындықтарды басынан кеше отырып олар қайраттанып, жігерленіп, өзінен күш тауып, осылай күні бүгінге дейін жасампаздықпен жасап келе жатқандығын көрсетеді. Мінекей, сондықтан да біз өзіміз қазақ халқының мына сіздер қазақ халқы ретінде, түбі бір түркілер ретінде өзіміздің түп тамырымызды, тарихымызды тануымыз керек екен. Пәннің мақсаты сонымен Евразия аумағында тараған түркі халықтарының ерте заманнан бастап қазіргі кезеңге дейінгі бай тарихы мен мәдениетінен мағлұмат беру. Осы мақсатқа жету барысында пән алдымызға мынадай міндеттер қояды. Біріншісі, түркі халқының этногенезі мен этникалық тарихының негізгі кезеңдерін анықтау. Келесі, Евразия аумағындағы түркі тілдес халықтардағы мемлекеттің пайда болуы және оның өркендеуі, шаруашылығы, мәдениеті жөнінде білім беру.
Yani birinci milletti yani kezindir boyunca karastıradık diye. Al ikinci milletti milleti memleketlerin payda bulu. Türk Türk'te halklardan memleketlerin payda bulu. Onun örkendeuü, damuü, mädeniyeti şarlaşkan karastıramız. Türk halkının alem halklar ortasındagı orny, olardın dünyadaki örkendikke koskan üresin körsötü. Arine Türk halklarının dünyadaki örkendikke koskan üresi zor dep esepteymiz. Kengesi mindet Türkü kavimdastığının birliğin jan-jakta aşu, ötkeni jäne bugüngüspen organikalık baylansın körsötü. Sol siyaktan soñkı mindet otan tarihi ğılımındagı türktanu bağıtındagı soñkı ğılımy jetistiktere men talasты pikirlerge nazar audarıp. Bu jerde biz tek gana otan tarihi emes, sonumen qatar jalpı türkü halktarının da eñbektere kulak asatın bolamız, tanısatın bolamız. Sonumen Türkü tüyegi meselesi, Türkü tüyeginin kaydan çıkkandığı, kalay kalıptaskandığı meselesi. Ne, bolsa Türkü tüyegi jayında, arayne bize kop degen Kıtay derekleri var eken. Sol Kıtay derekleri biz bir neşe nuskanı baysaymız. Birinci, Türklerden ğımnan bölünüp çıkkandığı kuralım. Mesele, tajırım. Ekincisi, olar ğımnan sol tüstügündegi so, sağ tayfasının ırpağı degen. Tajırım. Üçüncisi, ğımdardın Kıtaylar küreti jengende Türkler Altay'a panalağan ğındardın bir bölüge degen tüzüm. Neki osunday Türklerin şığı tarihi kuralı osunday Türkler var. Dene biz Kıtay direktörmen osuna ğılımda kazı osuna jaqtap osuğan kolday bildiretindeki başı. Yine Türkler tural direktör Kıtay. Ya Kıtay direktör emes, başka da direktör var. Olarım şimdi bir neşe toptu ajatamız. Türkler kuralı birinci. Egilden gelken Jibek yolu boyundağı soda sattıktan keruenimen Europa'a jetken tayfalar, halktarın derege. Ekinci, Jartılay aŋız arkılı Kıtaydın jazba deректері, Jartılay aŋız arkılı. Üçüncü, Orta Aziyanın töl tarihçisinin deyimde kezeңде Türkler men Mongol aŋızında jäne özleri köp bolgan кезеңдерді қамтитын тарихи жазбалар. Яғни, Орта Азия халықтарының, түркілердің, моңғолдар аңызына кездесетін, сол оқиғаларды өз көзімен көрген тарихи жазбалар. Осылайша біз үш топқа бөледі екенбіз. Енді айтылған мәселе түркі этностың шығу тарихы. Этносы. Жаңа мен тегі жайында айттым ғой, қалай деп, қай жерде, қайдан пайда болды деп, Қытайдың дерегін келтірдім. Енді олардың этносы қашан қай жерде қалыптасты деген мәселеге келетін болсақ, түркі халықтарының ата-бабаларының іздерін біздің заманымызға дейінгі 1700-1200 жылдары Жайық пен Балқаш көлінің сондай-ақ Ертіс өзенінің жағасында және Об өзенінің бас жағында тараған Андронов мәдениетін қалыптастырған адамдардың арасынан іздеу керек. Яғни біздің заманымыздан бұрын 1200-1700 жылдары Енисей өзенінің бас жағында сондай-ақ оңтүстік Сібір мен Алтай аймақтарын тараған қарастық мәдениеті түріктердің ата-бабаларымен байланысты болып табылады. Түрік атауының этимологиясы жайында ғалымда да ортақ пікір жоқ. Жаңағы түрік этносынан шығатын қорытынды міне мына осы екі тұжырымға негізделіп отыр. Кереті қаралған аймағы Жайық, Балқаш көлі, Ертіс өзенінің мекендеген Андрон мәдениетінің қалдықтары арасында. Және оңтүстік Сібір мен Алтай аймақтары мекендеген қарашық мәдениетінің қалдықты тұрғындары арасынан бастау алады екен. Ал жаңағы айтылған келесі мәселе түрік атауының этимологиясы, түрік сөзінің шығуы. Яғни бұл туралы ғылымда ғалымдардың ортақ пікірі жоқ. Түрік атауы алғаш рет біздің заманымыздың бірінші ғасырының ортасында тарихи деректерде жазылған. Латын тарихшысы Помпониус Нела, яғни қайтыс болған уақыты біздің заманымыздың 45-ші жылдары Азат теңізінің солтүстігіндегі орманды жерде өмір сүрген халықтардың тізімін жасағанда Курсая жайы деректер келтіреді. Тарихшы келесі тарихшы латындық ұлы Линиус, бұл да сол 23 біздің заманымыздың 23-29 жылдары өмір сүрген өзінің табиғат тарихат еңбегінде де бұл аймақты Курсая деп атаған. Түрколог академик каноник пікірінше ту күйо тұлғасындағы терминді Қытайлар шығарған
Негизинен бул сөз түркүлөр болуу мүмкүн деп маанилейт. Сол сыяктуу мына жердеде Алтай тауынын өзү формасы дулугага окшош болгондуктан таудын этегинде Тукуйо деген лагерь орналашкан. Ондагы жасаган адамдардын кийген шлемі, яны шлемі дейміз ғой, бас кийими, немесе дулугасы Тукуйо деп аталгандан оларды сол адамдар сол тайпанын Тукуйо деп аталган деген да бир нуска бар. Ал Кытай тилинин маманы Бичурин жана Монгол тилинин маманы Шмид Тукуйо бул монгол сөз деп ушунады. Себеби монгол тилиндеги дулуга дейт шлем деген сөздүн маанисин берет деген. Дулуга деген сөз шлем маанисин берет. Этнограф ғалым Аймараттын эмгегинде түрк сөзү Шыгыстын бир ханынын атауы деп келтирет. Ал Авестада бир белгилүү бир каһармандын аты. А Блоше өзүнүн Куран жериндеги жасаушы түрк тайпаларынын аты Турува деп көрсөтсө, кээбир ғалымдар түрк сөзүн Тура деген сөздөн чыккан деп көрсөтөт. Шахнама дастанында Туран сөзүнүн Тур есимен пайда болгон, яны Притумнун аты Тур сөзү түрк сөзү менен байланыштуу экен деп далилдейт. Мине байкап отсак, түрк сөзүнүн чыгуу тууралуу түрлү болжамдар айтылып отур. Энди осы жалпы түрктөр жайлы маалымат беретин тарыхый жазбаларга кол жасап кетейик. Себеби бул маселеге биз арнайы эртең келесі сабакта токтолабыз. Бүгүн тек кыскача атап өтөйүн. Махмуд Кашкаридин Диваны Лугат автору, Абылгазынын Түрк шежиреси эмгеги, Кыдыргали Жалайырдын Замихатта бар эмгеги, Захар ад-Дин Мухаммед Бабырдын Бабырнамасы, Мухаммед Кайдар Дулатидин Тарихи Рашиди сыяктуу эмгектерин окууга болот. Сонун катар жалпы түрктөрдүн чыгуу таралуу тууралуу аңыз типиндеги аңыздар да көп тараган. Сонун бири бизге белгилүү Ашына түрктөрүнүн тууралуу э, яны жазбалар боюнча Тугуй атауынын ата бабалары Батыс теңиздин басында жеке аймак курду. Бул Ашына аталатын Хун ордасынан бөлүнгөн отау эди. Муну Курш тайпанын бир кыпчылыгы кыпчылайды, бирок тукумдукка бир 10 жашар бала калат дейт. Бул баланы каскыр асырап алып, аңыз боюнча каскыр мен сол баладан 10 ул тараган. Сөйтип каскырдан тууган кулжалдардын ичинен Ашына кесим адам чыкты дейди. Тук бөрүнүн тукуму, яны Ашына түркүлөрдүн түп атасы саналат. Сондуктан да каскырдан тараган 10 жүздөгөн түтүнгө айналып, Алтай тауынын оңтүстүк коюнуна орун чыкты дейди. Ошол жерден келип мына кок түрктөрдүн жанагы кулжал менен байланыштыратын, каскыр менен байланыштыратын кептерин осы жерден чыгат. Енді келесі мәселе дәрістегі түрік этностар және түркітілдес халықтар территориялық орналасу мәселесін айтып кетет болсақ, тақтар мен ғұндардың түріктердің ата бабалары болып саналатындығы жайлы көп деген еңбектер тараған. Сол сияқты түріктердің бұл мемлекеттерді басқарғандығы немесе олардың осы мемлекеттерді құраған халықтардың ішінде ықпалды белсенді қауым ретінде танылғандығы да ақиқат. Орыс археологы Толстов Саламе сияқты грек жазушыларын деректерге сүйене отырып, түрік қауымына жататын оғыздардың біздің заманымызға дейінгі жылдарда массагеттердің арасында өмір сүріп, өздері сол кездеде оғыздар деп атаған деген деп атағандығын айтып өткен. Міне бұл да түркітектес халықтардың мекендеген территориясын қай халықтарда қай жерден тарады деген жаңағы біздің сұрағымызға жауап береді. Енді осы түркі халықтар тарихында бұл шыны керек бұл арнайы ғылым ретінде дамуында әлде бір ашылатын зерттейтін мәселелер көп. Сондай мәселелердің бірі түріктердің ежелгі заманнан бері көптеген жерлерде әртүрлі атпен аталған қауымдар болып өмір сүруі олардың тарихын жазуда көп қиындықтар туғызып отыр. Тарихта кездесетін қауымдардың қайсының түрік тілінде сөйлегендігі туралы мәселеде шешімін тапқан жоқ. Сол сияқты сақтардан басқа ғұндар, қаңлылар, ақ ғұндар, үйшіндер және басқа да көптеген халықтардың этникалық тұрғыдан немесе тіл жағынан түрік болған болмағандығы да әртүрлі жайлы әртүрлі пікірлер бар. Сол келесі түріктердің ежелгі заманнан бері әртүрлі этникалық топтармен ассимиляцияланып түрікмендігі мәселесі. Бұл да әзірде шешуді қажет ететін мәселе.
Жаңа мен жоғарыда келтіргендей Махмуд Қашқаридің де Диуан-и-Луғат ат-Түрк шығармасында түрік қауымдары 11-ші ғасырдағы мекендеген жерлерін көрсетеді. Сонда осы түркітектес халықтарға кімдер жатады деген туралы мәліметтер бар. Ол сол территориясын көрсете отырып, мынау тартысында хазарлар, печенектер, оғыздар мекендеген жерлерді, қыпшақтар, халықтар, яғмалар, ұйғырлар, тоғыз оғыздар, Каспий теңізінен Қытайға дейінгі аралықты мекендеді деп көрсетеді. Сол сияқты халач, топси, қаңлы сияқты түрік қауымдарымен немесе руларда өмір сүріп кеткен. Қытай деректерінде ең көне түрік қауымдарының арасында қырғыздар, ұйғырлар, қаңлылар, үйсіндер, оғыздар, халықтар, қимыстар және қыпшақтар кездеседі. Бүгінгі күндегі түркі тілдері негізінен бірнеше топқа бөлінеді. Олар қыпшақ, оғыз және ұйғыр топтары болады. Қыпшақ тобына жататындар қазақ, татар, қырғыз, башқұрт, қарақалпақ тілдері, оғыз тобына жататындар түрік, әзербайжан, түрікмен тілдері, ұйғыр тобына жататындар ұйғыр, өзбек тілдері. Сондай ақ сібір тобында белгілі көрсетеді, оған якут, хакас, алтай және чуваш тілдері жатады. Қазіргі түрік әлемі, қазіргі түркітектес халықтар туралы шоу жасап өтетін болсақ, бүгінгі күні әлемде түркі тілін ана тілінде ретінде санайтын адамдардың саны 200 миллион шамасында. Елдерге қарай бөлетін болсақ, Түркияда 65 миллион, Иранда 30 миллион, Әзербайжан 9 миллион, Өзбекстан 25 миллион, Қытайдың шығыс Түркістанында 22 миллион, Ресей Федерациясында 18 миллион, Қазақстанда 12 миллион, Түркіменстан 5 миллион, Қырғызстан 4 миллион. Сол сияқты басқа да еуропалық елдер мен Америкада, айталық, Германия, Ирак, Болгария, ақш Франция, Австрия, Греция, Македония, Румыния, Сирияда 10 миллион халықтар бар. Алты тәуелсіз мемлекетке мынау ТМД құрамындағы және Ресей Федерациясының құрамында да кейбір автономиялық елдерде түркі халықтар тұрады. Түркия, Өзбекстан, Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан деген осы және түрік республикасы. Сол сияқты мынау Ресейдегі Татарстан, Башқұртстан, Якутия, Чуваш, Тува және Қытайдың Шыңжаң ұйғыр автономиялық республикасында да түркі халықтары мекендейді. Қорытындылай келетін болсақ, сонымен түркі халықтары тарихының пәнін оқи отырып, алдымызға қандай мақсат қойылады? Біріншіден, Евразия аймағында тараған түркі тілді халықтардың екі заманнан бастап, қазіргі кезеңге дейінгі бай тарихы мен мәдениетінен мағлұмат алу. Келесі мәселе түркі тегі жайында мәселе. Мұнда Қытай деректерінен негізгі үш түрлі нұсқа шығады. Қай жақтан шықты деген әңгімеде. Түріктердің ғұннан бөлініп шығуы, олардың ғұнның солтүстігіндегі сақ тайпасының ұрпақ екендігі және ғұндарды қытайлар күзетіп жеңгеннен кейінгі түріктердің Алтайға паналаған ғұндардың бір бөлігі ретінде. Түркі халықтарының ата бабаларының іздерін сонымен біздің заманымызға дейінгі 1700, 1200 жылдар Жайық пен Балқаш көлінен сондай ақ ертіс өзенінің жағасынан және андрон мәдениетінен және оңтүстік сібір мен алтайдағы қарасұқ мәдениетінің тұрғындарының арасынан іздеу қажет. Түркілер сөзінің мағынасы туралы түркі сөзінің шығу туралы ғылымда қазір әртүрлі пікір бар. Бір жақты пікірге келінген жоқ. Сосын түркі тілдері негізінен үш топқа бөлінеді: қыпшақ, оғыз, ұйғыр және соңғы кезде сібір тобында бөлініп жатады. Жалпы түркілер тарихына қатысты әлі де көптеген зерттелмеген мәселелер бар. Таласты мәселелер, оларды қатарына мысалға жаңа айтып кеткендей, түріктердің ежелгі заманнан бері көптеген жерлерде әртүрлі атпен аталған қауымдар болып өмір сүруі олардың тарихын жазуда кедергі келтіріп, тарихын жазуда қиындықтар туғызуда. Сосын түрік тарихта кездесетін қауымдардың қайсысының түрік тілде сөйлегендігі, сол сияқты сақтардан басқа ғұндар, қаңлылар, ақпұндар, үйсіндердің және басқа да көптеген халықтардың этникалық тұрғыдан тіл жағынан түрік болған болмағандығы сияқты мәселелер. Осымен мінекей біздің дәрісіміз аяқталды. Енді мынандай сіздерге бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Яғни сіздер осы сұрақты қарап, танысып, келесіде дәріс кезінде жауап беретін боласыздар. Енді пәнді оқытудың мақсаты қандай? Негізгі міндеттерін атау қажет. Сосын түркі халықтарының тарихына қатысты деректерді неше топқа бөледі деп бұл мәселе айтылды негізінен. Сосын түркі этимологиясына қандай мағыналар береді, соны қарастыру айтуларыңыз қажет.
Türküler туралы алғашқы жазбалар қашан пайда болды? Сосын қазіргі таңда түркілер мәселесіне кімдер айналысады? Лев Гумилевтің қандай еңбектерін, түркілер тарихына арналған еңбектерін білесіз деген сияқты сұрақтар қойылып отырады. Сияқты осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.